Президентіміз Қасым Жомарт Тоқаевтың бастамасымен 8 сәуір «Таза Қазақстан» акциясы бастау алған болатын. Осы акцияның жалғасы ретінде Ордабасы ауданының ардагерлері бас қосып, жасыл желектің жайқалуына үлес қосты. Игі іс-шараға аудан әкімі қатысып, қариялармен кездесу барысында бірқатар жоспарлар талқылады. Темірлан ауылында орналасқан орталық саябақта 40-қа жуық ардагерлер жиналып тазалық жұмыстарын жүргізді. Жиын барысында ағаштар сырланып, күлі қоқыстар шығарылды. Экологиялық акцияға аудан қариялары, әжелер алқасы, белсенді жастар қатысты. Басты мақсат елді мекеннің экологиялық жағдайын жақсарту, қоғам мүшелерінің табиғатқа деген жауапкершілігін арттыру. Қазыналы қарттар мен жастардың бірлесе атқарған жұмысы ауылдың ынтымағын нығайтып қана қоймай, тазалық пен тәртіпті сақтаудың мәнін көрсету болып табылатыны сөзсіз. Мынау қазір осы биылғы жылы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың «Таза Қазақстан» экологиялық тазалық акциясы жүріп жатыр. Сол акцияның жалғасы мінекей барлық облыста, өңірлерде, аудандарда, ауылдарда жүріп жатыр. Мынау облыстық ардагерлер кеңесінің арнайы бекіткен кестесіне сәйкес мына аудандық ардагерлер, қалалық ардагерлер кеңестерінің бәрінің осындай «Таза Қазақстан» экологиялық акциясы бойынша себіліктер өтіп отыр. Бүгін біздің арнайы сол кесте бойынша Ордабасы ауданы өзіміздің орталық саябақта осындай жаңағындай тазалық акциясын өткізіп жатырмыз. Оған барлық ауылдық округтегі ардагерлер кеңесінің төрағалары, алқа мүшелері, аудандық мынау әкелер мектебі, әжелер жаңағы төралқасы, алқасы дегендей әжелерімізді міне келіп бүгін осы өзіміздің саябағымызда тазалық жұмыстарын жасап жатырмыз. Бізге көмекке жастар ресурс орталығы жастарымызды келіп жатыр. Мінекей бүкіл ардагерлеріміз бүгін осы акцияға қатысып өзіміздің үлесімізді қосқалы келіп отырмыз. Сондықтан мынау еліміз таза болса, жеріміз, әр ауыл көшеміз, ауламыз таза болса, бүкіл еліміз таза болады. Тазалық денсаулықтың кепілі деген. Сондықтан мынау барша қазақстандықтарды, тұрғындарды, өзіміздің соның ішінде ауданның тұрғындарын да осы акцияға белсенді түрде қатысуға мен шақырамын. Бұл акция осыменен бітпейді. Негізі бұл акция жағы не бойынша бізге осы жарты жылдықта тағы да екі рет, үш рет тағы да өткіземіз. Енді келесі акцияны біз енді өзіміздің мынау басқа ауыл округтерінде оны енді ауданның жағы ішкі саясат бар, басшылармен келісіп бір ауыл округін таңдап сол жаққа барып өткіземіз деген жоспарымыз бар. Құдай қаласа ол да болады. Сондықтан бұл акция бір күнмен бітпейді. Бұл жыл 12 ай дегендей тазалықты жалғастырып, әрі қарап атқара беретін жұмысымыз. «Таза Қазақстан» акциясы аясында өтіп жатқан бүгінгі іс-шара бұл өте бір үлкен іс-шара, тәрбиелік мәні бар іс-шара. Мынау бүгінгі іс-шараға біздің осы ауданның әжелерінен 10 шақты, 15 шақты әжелер келіп отыр. Қазір келіп жатыр барлығы. Біздің үлесімізді қосайық деп келдік. Бұл енді «Таза Қазақстан» енді барлығымызға тиісті нәрсе ғой, үлкен тәрбиелік мәні бар. Осы ауданда тұрып жатқаннан кейін осы ауданның әлеуметтік көркеюі жағына біз үлесімізді қосуымыз керек. Мынау біздің облыс әкімі дархан сатып алды, барлық жерге барып жатыр. Мынау қорытынды жиналыстар өтіп жатыр, мен барлығына қатысып барлығын тыңдап отырмын. Сонда бүгісінің айтқаны, енді мынау осыған үлкен мән беруіміз керек. Ең бірінші басты мәселесі тазалық, тазалық, тазалық деп жатыр. Ал енді көп жерлерде мынау халық жаңағы тазалыққа қарамайды, басқа талаптарын күшейтіп сұрайды, анау керек, мынау керек. Бірақ тазалыққа онша көңіл бөліп атқан жоқ. Сондықтан жаңадан салынып атқан үйлер болатын болса, инфраструктураны олар талап етеді. Ал енді менің айтатыным, ол талаптарын біз егер тазалыққа көңіл бөлмесе, ол талаптарын біз орындаймаймыз деп. Сондықтан мен 100% осы тазалыққа, осы іс-шараға үлесімді қосамын. Мына ауданымыз көркейіп жатыр. Бүгінде міне әжелер қолдарында шөткісі бар, басқа да саймандар бар, келіп отыр. Осы акция жалғасса екен деймін, жалғаса береді бұл әрі. Сондықтан мереке құтты болсын, барлықтарыңызға денсаулық тілеймін. Бұл акция қариялардың жастарға көрсеткен игісінің бір көрінісі болғаны айдан анық. Тіпті жас өспірімдердің белсенді қатысуы экологиялық мәдениетті қалыптастыруда маңызды рөл атқарады. Сондай ақ шараға Ордабасы ауданына қарасты 52 мешіттің имамдары да өз үлестерін қосып келеді. Ал Темірлан ауылының бас имамы тазалық акциясына жауапкершілікпен қарап, ауылдың көркеюіне зор үлес қосуға ниеттімін дейді. Біздің Ордабасы ауданымызға қарасты 52 мешіт бар.
яғни 52 имам бар деген сөз. 52 имамның осы өзіміздің қазір мынау Қажымқан округі дейді. Қажымқан округіне қарасты 5-6 мешіт қызметкер имамдар келіп қасып жатқан жағдай бар. Дегенмен де бүгін 52 мешіт қызметкер имамдардың әр қайсы өз мешіттерінің ауласын тазал жасап жатқан жағдай бар. Дәндегі аулаларымызды соның барлығына имамдарымыздың баршасы атсалысып жатқан жағдай бар. Бүгінде мен мынау осы саябақта ардагерлер үйімен бірлесіп осы имамдарымыз баршасы осы таза Қазақстан акциясына атсалысып жатқан жағдай бар. Бүгінгі өтіп жатқан акция, өздеріңіз білесіздер, президентіміздің таза Қазақстан акциясын жариялағалы бері біздің ауданымызда күнделікті осы іс-шаралар өтіп тұрады. Оның бірден бір дәлелі міне бүгінгі таңға ауданымыздың қариялары, жастары келіп осы демалыс аймағын тазалау жұмыстарын жүргізді. Жаңа өздеріңіз көрдіңіздер, оның ішінде әжелеріміз де бар. Сонымен қатар бұл осы жерге келіп жұмыс істеп жатқан қарияларымыздың барлығы әр ауылда, әр көшенің тазалығына өзінің белсенді елін сүйетін азамат ретінде жастарға тәрбие беру ретінде солай бекітіліп қойылған. Соның дәлелі ретінде бүгін бәрі бүгін бас қосып осы жерде таза жұмыстарды жүргізді. Таза Қазақстан акциясын жүргізіп жатқан жағдайымыз бар. Бізде мәдени орындар, арыс жағасының бойы, демалыс орындары қажет болса әрбір көшеге адам бекітіліп, адам әрбір көшенің тазалығына аса мән берілген. Алдағы уақытта тура осы жұмысты жақсы белең алып қойған жұмыс тоқтатпай, барлық жердегі көшелерді мәдени үйлеріміз бар, көше тазалығы бар, демалыс орындарымыз бар, қандай тиісті тазаланған жерін бен тазалауға толық жұмыс жасаймыз. Ардагерлер мен жастардың бірлескен әрекеттері ауылдың көрікті болуына ықпал етті. Мұндай шаралар елді мекен тұрғындарының бірлігін нығайтып, табиғатқа деген қамқорлықты арттырады. Айта кетсек, Таза Қазақстан акциясы еліміздің барлық өңірлерінде қарқынды жүргізіліп келеді. Қалалар мен елді мекендердің аумақтарын абаттандыру, көгалдандыру және тазарту жұмыстары жыл соңына дейінгі іс-шара жоспары болып бекітілген. Баутан Есенгелді, Ғалымжан Жұмаділлә, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.